на 19 год нами запланировано как бы два этапа. Биылғы жылға жоспарланған жұмыстарды екі кезеңге бөліп отырмыз. Біз қайта жаңарту шараларын атқарған учаскелерде, оның ішінде кенттерде 16 шаршы метр, ал қалада 2 шаршы метр аумақта жөндеу жұмыстарын жүргізетін боламыз. Бүгінде күрделі жөндеу бойынша мемлекеттік сатып алулар атқарылды. Бұл жөнінде мәлімдеп отырған мекеме директоры Ақсу кентіндегі жұмыстар негізінен атаулы үймен атқарылатын алға тартты. Атап айтқанда, автобус бағыты жүретін жол биылғы жылы Степногорск су арнасы мекемесі тарапынан жөндеуден өтетін сыңайлы. Бұл ретте күрделі жөндеу бойынша жұмыстар мердігер компаниясымен келісімшарт орнатылған соң бастау алады. Бұл шамамен екі аптаның көлемінде жүзеге асуы тиіс деп отыр Алексей Гетманов. По нашим текущим работам по восстановлению благоустройству. Біздің ағымдағы жөндеулер бойынша шағын аудандар ішінде қайта қалпына келтіру жұмыстары, оның ішінде бір жұмыстар жүргізген аумақты абаттандыруға байланысты шаралар қолға алынуда. Тротуарларды, жаяу жүргіншілер жолдарын ауа райы тұрақтаған соң бір аптаның көлемінде бастайтын боламыз. Бұл негізінен 7 және 4 ықшам аудандар, деді директор. Өңіріміздегі ауыл аймақтарды орталықтандырған сумен қамтамасыз ету мәселесі жоспарға сай орындалып отырса керек. Осылай деген мамандар бүгінде Ақсу кентінің 45-50%-ға жоқ тұрғындарына су толықтай жеткізілгенін алға тартуда. То есть мы планируем в этом году, ну я думаю, где-то до октября месяца, до сентября закончить все работы по водоснабжению всех поселков. Биылғы жылы жоспарға сай барлық кенттерді сумен қамтамасыз жұмыстарын ағымдағы жылдың 42 қазан айларына дейін аяқтауды көздеп отырмыз. Сонымен бірге абаттандыру салдарында осы жобамен бірге жабуды жоспарлаудамыз, деді Алексей Гетманов. Ескере кететін жайт, айтылған жұмыстар орындалса, қаламен бірге Заводской және Ақсу кенттерінің тұрғындары жыл соңында ауыз сумен толықтай қамтылмақ. Мамандардың сөзінше, бағалы көрсеткіштерде қалалық жүйелермен бірдей болмақ.